Халықаралық деңгейдегі көптеген дүбірлі додада қазақтың көк байрағын желбіретіп, еліміздің әнұранын асқақтатқан ауыр атлет Владимир Седов өмірден озды. Өңірлік полиция департаменті 35 жастағы әлем чемпионының мәйіті өз үйінен табылғанын және ешқандай зорлық-зомбылық белгілері анықталмағанын растады. Туыстарының айтуынша, ол өз-өзіне қол салған. Қазір осы оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалды. Вот жастағы ауыр атлеттің мәйіті оның тұрғылықты жері Қаратал ауданы Достық ауылында табылды. Қазіргі уақытта өз-өзіне қол жұмсау фактісі бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 105-ші бабында көзделген сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Қылмыстық істі аудандық полиция басшылығы бақылауға алды.